Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің облыстық департаментінде тәлімгерлер кеңесі атты консультативтік кеңесші орган құрылды. Онда мемлекеттік қызметте жұмыс істеген тәжірибелі ардагер мамандар жастарға көмек көрсетеді. Бүгін аталмыш органның бірінші кеңесі өтті. Тәлімгерлер кеңесі облыста алғаш рет құрылып отырған консультативті кеңесші орган. Оның құрамына мемлекеттік қызметтің 9 ардагері кіреді. Мақсат жас мамандарға бағыт-бағдар беріп, тәжірибемен бөлісу. Жаңадан келіп атқан жас балалар, жас жігіттер, оқу орнынан келіп жаңадан бастап атқан, бұл госслужбаның енді қыры мен сыры көп деп есептеймін. Сондықтан да үлкендердің опыты бар, өмір көрген адамдардың ақылы әр уақытта оларға артық болмайды деп есептеймін. Алғашқы отырысты облыстық ветеринария басқармасының жаңа басшысы мен Хабит Мүсірепов ауданы әкімінің орынбасары сөз сөйледі. Екеуінің де мемлекеттік қызметке келгеніне 3 айдан аспаған. Жанат Әміржанов мемлекеттік қызметте 1998-2012 жылдар аралығында жұмыс істеген. Кейіннен квазимемлекеттік сектор саласында қызмет етіп, жақында облыстық ветеринария басқармасының басшысы болып тағайындалған. Стоит отметить, что квазимемлекеттік секторда жұмыс істеп жүрген уақытымда мемлекеттік қызметте көптеген өзгерістер болды. Ветеринария басқармасының басшысы ретінде айтарым, бізде маман тапшылығы басты мәселе. Сол себепті де мемлекеттік қызметке жастарды шақыру керек. Ол үшін өңірдегі университетте ветеринария факультетін ашып, өзіміз оқытуымыз керек деп ойлаймын. Сонда жас мамандар өз облысымызда жұмыс істеуге қалады. Жиын барысында консультативті кеңесші орган құрамына кіретін ардагерлер өз тәжірибесімен де бөлісіп, ақыл-кеңестерін айтты. Другие направления. Сіз айтып жатқан факультет ашу мәселесі қиындау. Себеп оған біздің университеттің материалды техникалық базасы дайын ба? Оқытушылар жетеді ме? Сол себепті өңірге ветеринар мамандарды тартудың басқа да жолдарын қарастырған жөн. Консультативті кеңесші орган мүшелері мемлекеттік қызметке жаңадан кіріскен барлық маманға көмек көрсетуге дайын екендіктерін тілге тиек етті. Жансая Қайыпова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.